Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 18 қарашаға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылар, тоқтылар, сіздің орныңызды ешкім баса алмайды, ешкім және ешқашанда. Сіз мықты лидерсіз. Бүгінгі күніңіз тамаша өтеді. Торпақ. Торпақтар, сіз армандайсыз, күтесіз, бірақ не күтіп жүргеніңізді, неге екенін білмейсіз, әйтеуір күтіп жүрсіз. Егер әрекет етсеңіз, армандарыңыздың барлығына қол жеткізесіз. Егіздер. Егіздер, сізге күту өте қиын, бірақ күтіп жүрген адамыңыз күтуге тұрарлық шығар. Аздап болса да сабыр сақтауды үйреніңіз. Шаян. Шаяндар, сіз болмашы нәрсеге ренжисіз, сондықтан да өзгелерге қарағанда шынайы сүйе білесіз. Алайда болмайтын заттарға ренжи беруіңізді қойсаңыз, өміріңіз күрт өзгереді. Арыстан. Арыстандар, артта өтіп кеткен өміріңізге өкінішіңіз бар жан сияқтысыз. Өткенге өкініш жоқ демекші, өткен дүниелердің барлығын артта қалдырып, тек алға қараңыз. Сонда ғана өміріңіз жақсы жаққа өзгереді. Бикеш. Бикештер, сіз бір жанды жоғалтып алудан іштей қатты қорқасыз. Сіз үшін бұл өмірде ол жаннан басқа адам жоқ сияқты. Қорқынышыңызды жеңе біліп, сезіміңізді сыртқа шығаруды үйреніңіз. Таразы. Таразылар, сіз ылғи ол жанды ойлап тұрасыз. Шынында, ол жанда сізді ылғи ойға салатын қандай күш бар екен? Сезімдеріңізден сезіктенбей, өзіңізге сенімді болыңыз. Сары шаян. Саршаяндар, сіздерді көбісі көзге ілмей, бағаламауы мүмкін. Жоқ, саршаяндарды бағалаңыздар. Саршаяндар — адал жандар. Ал бағаламаған жандарға еш ренжімеңіз, бәрі өз уақытысымен. Мерген. Мергендер, мергендер махаббаттан көңілі қалған сияқты. Сізді бақытты ететін жан қашан жолығар екен? Ешбір жанға өкпелемеңіз, жақында махаббатыңызды жолықтырасыз. Тау ешкі. Тау ешкілер, сіз өте бақытты жансыз. Жақындарыңыз бен достарыңызға өзіңізді мойындата аласыз. Қай жерде болса да, көшті бастап жүресіз. Осы лидерлік қабілетіңізді дамыта түсіңіз. Су құйғыш. Суқұйғыштар, сізді біреу шынайы және қатты сүйеді. Сіз ол жаннан сыйлықтарды, қызықты және керемет жағдайларды күтіңіз. Алайда тек сыйлықтарды ала бермей, өзіңіздің де берешегіңіз болған жөн. Балықтар. Балықтар, сіз бір жыл бұрын не болғанын бәрін еске түсіресіз және қазіргіні де. Сіз уайымдамаңыз, достарыңыздың көбі сізді сатып кетсе де, адал достарыңыз қасыңызда қалады. Тек достыққа сақтықпен қараңыз. 18 қарашаға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.